Талдықорғанда жалпы білім беретін пәндер бойынша оқушылар арасында республикалық олимпиада аяқталды. Білім бәсекесінде 700-ге жуық оқушы 6 пән бойынша бақ сынады. Бұл сайыс еліміздегі дарынды балаларды анықтауға және олардың білімін әрі қарай шыңдауға бағытталып отыр. Жарыста бірінші және екінші орын алған оқушылар жоғарғы оқу орнына түсу кезінде жеңілдіктерге ие болады. Бірнеше оқушы Ресейдің және еліміздің жоғарғы оқу орындарының гранттарын жеңіп алды. Сондай бірінші орын алғандар 2014 жылы Астанада өтетін физика-математика пәндерінен халықаралық олимпиадада ел намысын қорғайтын болады. Астана қаласы, Алматы қаласы, сонымен Алматы облысының балалары өте жақсы дәрежелі өзін білімін көрсетіп, бірінші орынға ие болды. Осы жылы да тек мықтылар ғана жиналды, және де тек мықтылар ғана өз білімдерін дәлелдеп, бірінші орынға, жүлделі орындарға ие болды.